саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы әртүрлі жарық көздерінің жұмыс істеу принциптері. Мақсаты әртүрлі жарық көздерінің жұмыс істеу принциптерін қарастыру. Жарық көздері бұл тридемакстың қосалқы объектілері. Олардың көмегімен көріністі мұңды, жұмбақ немесе керісінше жарқын, көңілді етуге болады. Жарықты қолдана отырып, кез келген объектіге назар аудартуға немесе керісінше осы нысанды жасыруға болады. Үнсіздік бойынша сахнаны default lighting негізгі жарығы жарықтандырады. Егер кем дегенде бір жарық көзі қойылса, default lighting өшеді. Барлық жарық көздері lights бөліміндегі креті қыстырмасында орналасқан. На жерде осы lights бөлімі көрсетілген жаңағы креаты қыстырмасы. Бұл жарық көздері туралы біздер өткен сабақта да тізімдеп айтқан болатын біз. Стандартты жарық көздері, яғни негізгі атауларына біз тоқталып кеткен болатын біз өткен сабақта. Енді осы негізгі жарық көздерінің ішінде омни ол жан жақты бағытталған. Нүктеде орналасқан және сахнаның үш өлшемді кеңістігінің барлық бағыттарында сәуле шығаратын жарық көзі. Мұндай сәулелендіру құралы нүкте деп те аталады. Target spot – бағытталған прожектор дегенді білдіреді. Нүктеде орналасқан және төбесі сәуле шығару нүктесінде болатын конус немесе пирамида түрінде жарық шығаратын жарық көзі. Мұндай прожекторда сәулелердің бағытын беретін target көздегіші бар. Target direct – бағытталған параллель сәулелер дегенді білдіреді. Жарықты нүктемен емес жазықтықпен шығаратын алдыңғы жарық көзіне ұқсас. Мұндай сәулелендіру құралын параллелепипед немесе цилиндр түрінде елестетуге болады. Free spot – яғни еркін прожектор дегенді білдіреді. Бағытталған прожекторға ұқсас, бірақ нысана нүктесі жоқ жарық көзі. Жарық сәулесінің бағыты сәулелендіру құралының айналуы арқылы өзгереді. Free direct – еркін параллель сәулелер дегенді білдіреді. Алдыңғы жарық көзіне ұқсас, ол сәулелендіруді нүктеден емес жазықтықтан шығарады. Skylight – аспан жарығы дегенді білдіреді. Аспан күмбезі шығаратын жарық. Барлық стандартты жарық көздері бірдей баптауларға ие. Мысал ретінде қарастыратын болсақ, target spot – осы көзді таңдап modify қыстырмасына ауысу керек. Ең бірінші шиыршық general параметрсте жарық көзінің негізгі баптаулары орналасқан. Немді жағы General Parameters шиыршығы. Он жарық көзін қосу өшіруге арналған құсбелгі жарық көзін сахнадан жоймай өшіруға жет болған жағдайда пайдалы. Тагетет – нысананы қосу немесе өшіру. Он Shadows – көлеңкелерді қосу немесе өшіруге арналған құсбелгі. Көлеңке түрі. Көлеңкелер қосулы болған кезде маңызы бар. Shadow work. Бұл қарапайым көлеңкелер есептеу жылдамдығы өте жоғары, бірақ объектілердің мөлдірлігін ескере алмайды. Ray Traced Shadows – бұл есептеудің жетілдірілген әдісі, бірақ көп уақытты қажет етеді. Әрқашан айқын және сәл жыртылған жиектері бар, объектілердің мөлдірлігі ескеріледі. Edif Ray Traced – алдыңғыға ұқсас, бірақ өзінің жиектерін ақылға қонымды шекарада тегісте алады. Көп уақытты талап етеді. Array Shadows – барлық мүмкін болатын әлсіздіктерді ескеретін ең сапалы көлеңкелер.
Объектіден абсолютті нақты көлеңке алудың жалғыз жолы өте көп уақыт жұмсауды қажет етеді. Mental Ray Shadow Map Trademarks-қа кіріктірілген қосымша Mental Ray визуализация модулін пайдалануға арналған көлеңкелер. Exclude кез келген сахна объектісін жарықтан немесе көлеңкеден шығаруға мүмкіндік береді. Бұл батырманы басқанда қосымша диалогтық терезе ашылады. Оны алып тастау үшін объектілерді таңдауға болады. Жерде, яғни объектілер жарықтандырудан және көлеңкеден шығаруға арналған exclude терезесі. Объектілерді шығару үшін оны сол жағы өрісте таңдап, жоғарғы көрсеткіні нұқып, оны оң жақ өріске жіберіңіз. Оң жақ өрістің үстінде тек жарықтан, және тек көлеңкеден, және де бір уақытта екеуінен алып тастауға мүмкіндік беретін ауыстырғыш бар. Егер объектіні жарыққа қайтару керек болса, оны төменгі көрсеткілерді басу арқылы сол жақ өріске қайта жіберу керек. Келесі шиыршықта жарық қарқындылығы параметрлері бар. Ол intensity, color, attention деп аталады. Intensity шиыршығы қарап отырғанымыздай. Multiplayer жарық қуаты. Абстрактілі бірліктермен өлшенеді. Жарықтың түсі әдетте ақ қойылады. Текай құлдырау дегенді білдіреді. Үнсіздік бойынша құлдырау типі noun. Бұл жағдайда жарық көзі қашықтықтан жарық қуатын төмендетпестен шексіз жарқырайды. Жақын бұрыштарды жарықтандыру үшін бұл маңызды емес. Бірақ интерьерді жарықтандыру үшін бұл сахнаны жалпы жарықтандыруда үлкен рөл атқарады. Сондықтан интерьерлерде жарық көздерінің әдетте төмендеуі inverse немесе inverse square болады. Не attenuation жарықтың жақын сөнуі. Көлемді жарық әсерін пайдалану кезінде маңызды. Енді оның төрт жағдайы use сөнуді қосу немесе өшіру. Show таңдалған кезде өшу ауқымын көрсету. Бастау сөнудің басталуы. End сөнудің соңы. Far attenuation жарықтың алыс түсуі. Алдыңғы сияқты бұнда да. Тек спот көзінде ғана spotlight параметр шиыршығы бар. Бұл шиыршықта жарық конусының өлшемдерін орнатуға болады. Hotspot параметрі ішкі конустың өлшемін анықтайды. Онда жарық 100%-ді құрайды. Ал falloff параметрі сыртқы конустың өлшемін анықтайды. Осы екі мәннің арасындағы айырмашылық неғұрлым көп болса, жарықтан көлеңкеге ауысу жұмсақ және керісінше болады. Бұл параметрлер конустың жоғарғы бұрышының градусында өлшенеді. Мына жерде spotlight параметрі шиыршығы келтірілген. Жарық беру кезінде пайдалы болуы мүмкін қосымша параметрлер Advanced Effects шиыршығында орналасқан. Бұл шиыршықты суретте көріп отырмыз. Контраст. Жарықтықтағы контраст әдетте 0 мәні қойылады. Soft and Diff Edge басқа жарық көздерінен өту кезінде пайда болатын. Жарық жиектерін жұмсарту. Бұл мәннің ең тиімді нұсқасы ол 50. Диффуз құсбелгі объектінің жарықтандыруын қосады. Егер алынып тасталса, объект қара болады.
спекуляр құсбелгі жарық көзінен объектіге жарықты қамтиды. Шағылысқан жарықты қою кезінде бұл белгі алынып тасталады. Прожектор картасы күрделі жарық сәулесін имитациялау үшін қара ақ суретті қосуға мүмкіндік береді. Көлеңкелердің ең маңызды параметрлері shadow parameters шершінде орналасқан. Color көлеңке түсі, density көлеңке тығыздығы. Мына жерде shadow parameters шершіге көрсетілген. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.